Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзалармен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны. Әбілқайыр хан даңғылы 44, корпус 1. Телефоны 24-84-84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290. Телефоны 51-35-00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Ақтөбе облысы ішкі істер департаментінің криминалдық полиция қызметкерлерімен екі Қандағаш қаласының тұрғыны қолға түсті. Бұрғылау құрылғысы қолды болды. Қандағаш қаласының екі тұрғыны 200 миллион теңгеге шығын келтірген. Халықпен сөйлесуде болды, кездесуде болды. Халық әрине қарсылық білдіріп отыр. Шаһарда қоқыс шығару тарифі мен жол ақысы қымбаттайды. Мәселені бүгін депутаттар талқылады. Биыл облыста 15 жаңа мектеп пайдалануға беріледі. Бұл үш ауысымды мектептер санын азайтуға септік етуі тиіс. Армысыздар, эфирде жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Ақтөбеде жол жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр, ауа райы кедергі болмаса, қыркүйек айының ортасында аяқталуы тиіс. Ал қаланың Құрмыш ауданында орналасқан бірнеше көшеде жол жөндеу жұмыстары аяқталды. Мұхаммед Өтемісов, Қарасай Батыр мен Ұзақбай Құлымбетов көшелеріне асфальт төселген. Бүгін сондай-ақ Мәншүк Мәметова көшесіндегі құрылыс жұмыстары аяқталып, көлік қозғалысына жол ашылды. Бұл көшенің Әбілқайыр хан мен 312 атқыштар дивизиясы даңғылдары аралығындағы бөлігіне жаз бойы жөндеу жүргізілді. Мәншүк Мәметова көшесі 6 жолақты болып кеңейтілсе, Мұхтар Арынов көшесі дұрысталып жатыр. Бұл мақсаттарға бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұрғылау құрылғысын ұрлаған Қандағаш қаласының тұрғындары ұсталды. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ұрланған бұрғылау құрылғысының құны 200 миллион теңгеден асады. Облыс ішкі істер департаментінің криминалдық полиция қызметкерлерімен екі Қандағаш қаласының тұрғыны қолға түсті. Олар Қандағаш қаласынан 160 км жерде контейнерінен ішінен бұрынғы қондырғыларын ұрлаған. Ұрланған заттардың бағасы 200 миллион теңгеден жуық. Осы дерек бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Шаһарда жол ақысы мен қоқыс тарифі көтерілуі мүмкін. Халықтың бас ауруына айналған мәселелер бүгін қалалық мәслихаттың тұрақты комиссиясының отырысында талқыланды. Қоғамдық көліктерге жауапты мекемелер жүру ақысы 200 теңгеден жоғары болғанын сұрап отыр. Жол ақысы бойынша ең төменгі баға Ақтөбеде. Қоғамдық көлікте жүру ақысын өсіру керек. Жолаушылар тасымалына жауапты қос мекеменің бірнеше жылдан бергі тілегі жуырда орындалуы мүмкін. Мәселе бүгін депутаттармен бірге талқыланды. Қалалық жолаушылар тасымалы кәсіпорны қоғамдық көлікте жүру ақысын 180 теңге, ал автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 212 теңгеге арттыруды сұрайды. Себептер де біраз айтылды. Жанар жағармай қымбаттап, қосалқы бөлшектердің бағасы өсті. Кездесулер болды. Халықпен сөйлесуде болды, кездесуде болды. Халық әрине қарсылық білдіріп отыр. Енді біздің расчет сондай проезд көтерген жағдайда жүргізушінің айлығы көтеріледі. Сосын жүргізушінің сервис талап етуі күшейеді. Жол ақыны көтеру бойынша бүгінге дейін 6 қоғамдық тыңдау өтті. Халық қарсы. Дегенмен жолаушы тасымалдаушылар 2015 жылдан бері жол ақысының 55 теңгеден көтерілмегенін және шығынның көп екенін айтып жергілікті билік өкілдеріне бірнеше рет өтініш түсірген. Қос мекеме шығынға байланысты методикалық есептеулерін көрсетіпті. Оған қоса өз тараптарынан бірнеше жеңілдік ұсынып отыр. Жасына байланысты зейнеткерлігі шыққандарға 60 теңгені ұсынып отыр. Оған соғысына қатысушылар 2-3 топ мүгедектері және 7 жастан 15 жасқа дейін осындай ұсыныстарды енгізіп отыр.
Қалалық қоғамдық кеңес мүшелері мен депутаттар жол ақысын 212 теңгеге көтеруге қарсы. Тым көп. Қоғамдық көлікте жүруді 80 теңгеден, зейнеткерлер 2-3 топтағы мүгедектер үшін 55 теңгеден асырмауды талап етті. Студенттердің де жағдайын ескеру қажет. Комиссия отырысында ауған соғысының ардагерлері қоғамдық көліктерде тегін жүрсе деген тілекте айтылды. Олардың саны қазір шаһарда 700-ден сәл асады. Депутаттар жолаушылар тасымалына жауапты қос мекеменің қазір автобус жүргізушілеріне тәуелді екенін жеткізді. Мәселені шешу үшін жүргізушілер резерві болу шарт. Сол кезде ғана тәртіп орнайды. Жолаушыларды тасымалдау ережесіне сәйкес диспетчерлік қызмет орталықтарымен жүйелі және тұрақты түрде байланыс орнату қалып қалмай болу үшін. Диспетчерлік қызметтің негізгі міндеті болып табылатын автобустардың уақытылы қозғалып, соңғы және аралық пункттеріне келу уақытылы кебулерін жүру бағыттарына қадағалау жүргізуге. Бірінші, екінші, автобустардың жүру бағыттарын реттеу және қадағалау жүргізуге. Үшіншіміз, автобустардың жүру бағыттарына уақытылы берілуі мен санитарлық жағдайларына қадағалау жүргізуге. Жолаушыларды тасымалдауға қатысты көрсетілетін қызметтер сапасын жақсартуға. Шаһарда қоқыс шығару тарифі да көтерілуі мүмкін. Қоқыс таситын компаниялар тарифті 105 теңгеден 305 теңгеге дейін көтеруді сұрап отыр. Мұнда да баға 2012 жылдан бері көтерілмеген, шығын көп дейді. Осын ескеріп, бағаны көп қабатты тұрғын үйлерге 305, жеке тұрғын үй алабына 345 теңгеге көтеруді қалайды. Қазір қалада тұрмыстық қатты қалдықтарды шығарумен 3 компания айналысады. Халық қоқыс шығару үшін ақыны уақытында төлемейді. Төлетіндер тек зейнеткерлер. Тұрғын үйлерге қанша адамның тұратын білмейміз. Себебі мекенжай анықтамасын беруді тоқтатты. Қала бойынша 3 компания айналысады. Менің учаскімде 90 мыңға жуық тұрғын тіркеуде. Қоқыс тарифін көтеруге себеп көп. Қосалқы бөлшектер, жанармай бағалары көтерілді. Жұмысшылардың жалақысын көтереміз. Жолақ мен қоқыс шығару ақысын көтеру мәселесі алдағы сейсенбіде қалалық мәслихаттың сессиясында талқыланып шешіледі. Асел Салимов, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін өнер орталығында облыс педагогтарының тамыз кеңесі өтті. Конференцияға қатысушылар білім басқармасының басшысы Ләззат Оразбаеваның 4-ші революциялық жағдайдағы адами капитал тақырыбындағы баяндамасын тыңдады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев аймақтың үздік педагогтары мен үздік білім беру ұйымдары байқауының жеңімпаздарын марапаттады. Жоғары оқу орындарын серпіні 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша аяқтаған 60 жас маман педагогтар қатарына қабылданды. Бір аптадан соң мектептерде сабақ басталады, ал 2017-2018 оқу жылын аймақ қандай нәтижемен аяқтады? Ұстаз бен шәкірттің бар жетістіктері өнер орталығының қолына жайылған, мына көрмеге сыйдырылған. Кеңеске қатысу үшін Астанадан білім және ғылым министрлігінен жеткен өкілді қасына ертіп жүріп өңір басшысы Бердібек Сапарбаев аралады. Мұнда жоғарғы оқу орындары колледж студенттерінің де, мектеп оқушысы, бақша тәрбиеленушісінің де үздік жұмысы қойылған. Сандық технология дәуіріне қадам басқан Қазақстанның бал Оларда электроникаға құмартып келеді. Автоматты жүйелермен байланысты жобалар әзірлеуде ақтөбелік зияткерлердің өресі биік. Облыстың білім саласында ауыз толтырып айтар жаңалықтар көп. Олардың әр қайсына сала басшысы Ләззат Оразбаева 4-ші революциялық жағдайдағы адами капитал тақырыбындағы баяндамасында тоқталып өтті. 2018 жылы облыстағы 178, яғни 21% балабақша кезекке тұру мен жолдама беру электронды форматқа ауыстырылды. Қазіргі таңда қобда селосында, Алға, Рамдау, Қандағаш, Ембіже, Темір қалаларында автоматтандырылған жүйе қолданылуда. Ақтөбе қаласы, Шалқар, Әйтеке би, Байғанин, Қарғалы аудандарында электронды форматқа көшу жұмыстары жыл соңына дейін толық аяқталады. Осыған орай Ақтөбе қаласы және аудан әкімдері балабақшаға кезекке қою немесе жолдама алу қызметін электронды түрде қолжетімді етуді жеделдетулері тиіс. Бақша кезегіне қоюды автоматтандыру осы жылғы өзгеріс. Бүгінде облыста 545 мектепке дейінгі ұйым жұмыс жасайды. 49 мыңға жуық бүлдіршін бақша тәрбиесімен қамтылған. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі мектепке дейінгі ұйымдар оқулықпен қамтылады. Сондай-ақ бірінші класқа бала қабылдау да автоматтандырылады. Ол жұмысты Ләззат Оразбаева мектеп басшыларына 1 қазанға дейін аяқтауды тапсырды. 3-ші, 6-шы, 8-ші сыныптар жаңартылған білім мазмұнымен оқи бастайды. Ал 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптарда апробация басталады. Олар жаңартылған білім беру мазмұнына 2019 жылы көшет. 99 мектепте 4 пән ағылшын тілінде оқытылып жатыр. Жалпы өңірде 398 орта білім беретін мектеп бар. Оқушылар саны 134678. Соңғы
Мұғалжар өткен оқу жылында білімді жетілдіру тұрғысынан үздік көрінген ауданның бірі. Бүгінгі жиында аудан әкімі Ербол Данағұлов мұғалжарлық оқушылардың жетістігімен бөлісті. Әрбір мектепте оқушылардың сапалы білім алу мемлекетке қоғам үшін басты құндылық. Ең қымбат қазына ертеңгі ешкімге таласы жоқ. Ұстаз шәкірт өзінің білім мен қабілетін құрбан етуі тиіс. Биылғы жылы орта мектептегі 442 түлек бітіріп, ұлттық бірыңғай тестіне 378 түлек қатысты. Олардың ішінен 53 алтын белгі, 17 үздік аттестат иегері бар. Орташа балл 91-ді 8-ді құрады. 53 алтын белгі иегері 89%, яғни 47 түлек грант иеленіп, биылғы түлектеріміздің бірқатары Қытай, Ресей, Түркия, Малайзия сияқты алыс жақын шетелдерде де оқу студенттеріміз қатары көбейді. Жалпы 2017 жылы аудан түлектерінің 20% грант иеленген болса, биыл ұлттық бірыңғай тестіне тапсырған түлектердің 58%, яғни 192 түлек еліміздің оқу орындарында тегін білім алуға мүмкіндігіне ие болды. 2006-дан 2016 жылға дейін облыста 69 мектеп салынған, ал 2016 мен 2018 жылы аралығында құрылыс аяқталған білім ордасының саны 48. Қазір 27 мектеп салынып жатыр, оның 15-і биыл қолданысқа беріледі. 8120 оқушы осы жаңа мектептерге барады. Осымен облыстағы 2 апатты, 2 орын тапшылығы бар және 14 үш ауысымдағы мектептің проблемасы шешіледі. Ұстаздардың жалақысы да биыл 1 қаңтардан бастап өсті. Ауыл мектебінде сабақ беретін педагогтың жалақысы 25%, жаңартылған мазмұнмен оқытатын ұстаз жалақысы 30-50% артты. Ал пәнді ағылшын тілінде жүргізетін мұғалім жалақысына қосымша 35 мың теңге алады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Облыс әкімдігінде бүгін облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жанындағы ведомствоаралық жұмыс тобының отырысы өтті. Жаңа мемлекеттік қызмет көрсету сапасы турасында болды. Сондай-ақ білім беру мекемелерінде жүргізілген жасырын сатып алушы шарасының нәтижесі жарияланды. Бұл жерде енді әрине осы білім беру саласында, яғни мектептерде арнайы сонда қоғамдық бақылау жүргізу нәтижесінде бірқатарына мемлекет көрсететін қызметтерін жаңағы заң бұзушылық фактілері анықталды. Атап айтатын болсақ, бұл жаңағы ата-аналардан, яғни балаларын алғашқы бірінші классқа алып келген құжаттарын тапсырар алдында артық құжаттар талап ету. Ол мысалы мекенжай анықтамасы деген секілді құжаттар талап ету. Сонымен бірге қызмет берушінің жұмысшыларымен мына жұмыс кестесін сақтамау фактілері анықталған. Облыста 367 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Биыл ақтөбеліктерге 3,5 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілген. Соның 60% электрондық нұсқада көрсетілген. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасын анықтау мақсатында осы жылы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті 36 бақылау жүргізді. Нәтижесінде 2059 заң бұзушылық анықталды. Ең көп тарағаны артық құжаттарды талап ету, бизнес процестер мен мемлекеттік қызмет көрсету мерзімдерін бұзу. Заң бұзушылықтардың басым бөлігі құжаттандыру, көлік және коммуникация, мүлік және зияткерлік меншік салаларында анықталды. 18 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылған. Облыстық кәсіпкерлер палатасының мамандары жергілікті кәсіпкердің 5 миллион теңге көлеміндегі құқығын қорғады. Жыл басында мотор майын заңсыз сатқан кәсіпкердің үстінен қылмыстық іс қозғалған болатын. Палата сарапшыларының араласуымен қылмыстық іс тоқтатылып, тәркіленген майлар иесіне қайтарылды. Осы жылдың басында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңесте автор Кимсынап Ақтөбе жауапкершілігі серіктестігінің арызы қаралды. Осы арызда Ақтөбе облысының ішкі істер басқармасының завод және Лек аудандық полиция бөлімдерінің заңсыз әрекеттері
анықталу үшін. Бұл жөнінде арыз Ақтөбе облысының кәсіпкерлер палатасының мамандарымен, эксперттерімен қаралып, арыз бойынша тәркіленген мүліктердің сонымен қатар қылмыстық іс-әрекет бойынша қылмыстық құрамның жоқтығына байланысты қылмыстық іс қысқартылып, тәркіленген мүлік, яғни 5 миллионға жуық астам көлемінде мүліктің кейін қайтарылып, кәсіпкерге берілді. Джиу-джитсу спортынан қазақстандық Дархан Нұртаев Индонезия астанасы Джакартада қаласында өтіп жатқан жазғы Азия ойындарында алтын медаль жеңіп алды деп хабарлайды Вести Кизет. 62 келі салмақта өнер көрсететін отандасымыз финалда Біріккен Араб Әмірліктерінің спортшысымен шығып айласын асырды. Азияда 2018 ойындарында Қазақстан үшін бұл 36-шы медаль, 4-ші алтын. Ұлттық құрама қоржынында 7 күміс және 25 қола бар. Спорт жаңалықтары алдағы топтамада. Қазақстандық каратэші Данияр Юлдашев 2018 жылғы жазғы Азия ойындарының қола жүлдегері атанды. 84 келіден жоғары салмақта 3-ші орын үшін жекпе-жекте отандасымыз иорданиялық Мутасембелы Хаирді 7-2 есебімен жеңді. Бұған дейін ол Таиланд, Макао, Қырғызстан спортшыларын ұтқан еді. Осылайша Азияда да Қазақстанның қоржында 36 медаль бар. Индонезияда өтіп жатқан Азияда 2018 жарысында эстафеталық кешенді жүзуден Қазақстан құрамасы қола медаль жеңіп алды деп хабарлайды Вести Кизет. Команда сапында олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин, Әділ Қасқабай, Әділбек Мусин және Александр Варакин болды. Қазақстан құрамасының нәтижесі 3 минут 35 секунд алтын медальді Қытай спортшылар алды, ал күміс медаль Жапония құрамасына кетті. Жүзуден бұл Қазақстан құрамасы үшін 4-ші медаль, барлығы да қола. Осыған дейін Баландин тұғырға 2 рет шықты, ал Мусин 1 рет. Қазақстандық теннисшілер Александр Недовесов пен Анна Данилина Азияда ойындарының қола жүлдегері атанды деп хабарлайды Вести Кизет. Жартылай финалда Недовесов пен Данилина 1-2 есебімен Таиландтық жұптан жеңілді. Қазақстан теннисшілер үшін бұл медаль Азияда ойындарындағы 3-шісі. Осыған дейін Александр Бублик пен Денис Евсеев күміс медаль иеленді, ал Данилина мен Гузаль Айнединова қола медаль иеленді. Ертең Астанада қазақ күресінен өтетін Азия чемпионатына тұңғыш рет Шри-Ланка, Жапония, Иран елдерінің балуандары қатыспақ. Бұл туралы қазақ күресі халықаралық қауымдастығының президенті Қанат Бозымбаев мәлім етті деп хабарлайды Қазақпарат. Чемпионатта Қазақстан спортшыларымен бірге Моңғолия, Тәжікстан, Түркменстан, Пәкістан, Өзбекстан, Шри-Ланка, Жапония, Иран, Қырғызстаннан келетін спортшылар өзара бақ сынасады. Еске сала кетсек, бұған дейін 26 тамызда Астанада Дәулет спорт кешенінде қазақ күресінен Азия чемпионаты өтетінін хабарлаған болатынбыз. Чемпионатқа 11 мемлекеттен 77 спортшы қатыспақ. Балуандар 8 салмақ және абсолюттік дәреже бойынша сынға түседі. Жалпы чемпионаттың жүлде қоры 20 мың ақш долларына бағалануда. Әр салмақ дәрежесі бойынша жарыс жеңімпаздарына 1000 доллардан табысталады, ал күміс жүлдегерге 500, қолаға 300 доллардан беріледі. Абсолюттік салмақ дәрежесі бойынша алтын медаль иегеріне 3000 доллар, күміске 1500 доллар, қола жүлде иесіне 1000 доллар табысталады. Астанада өтетін Азия чемпионатында ел намысын 9 балуан қорғайды. 28 тамыз бен 2 қыркүйек аралығында Талдықорған қаласында ауыр атлетикадан ерлер және әйелдер арасында Қазақстан Республикасы жеке командалық чемпионаты өтеді. Бұл туралы ауыр атлетика федерациясының баспасөз қызметі жазды. Жарысқа белгілі спортшылар, олимпиада чемпиондары мен жүлдегерлері, сондай-ақ әлемдік және құрлықтық біріншіліктердің жеңімпаздары қатысады. Олардың ішінде Нижат Рахимов, Жазира Жаппарқұл, Александр Зайчиков, Денис Уланов, Карина Горичева және басқалары бар. Сондай-ақ допингке байланысты жарысқа қатысу құқығынан айырылған Илья Ильин мен Зүлфия Чиншанло жарыс тұғырына шығады. Бұл жарыс Ашхабадта жалау желбірейтін әлем чемпионатының негізгі іріктеу кезеңі болмақ. Ауыр атлетикадан 2009 жылғы әлем чемпионы қазақстандық Владимир Седов допинг қолданғаны үшін 8 жылға спорттан шеттетілді. Седовтың 2008 жылғы Бейжің олимпиадасында тапсырған допинг сынамасы оң нәтиже көрсетті. Дәлірек айтқанда, оның қанынан станозолол анаболикалық стероид табылды. Сондықтан антидопинг ережені бұзғаны үшін зілтемірші 8 жылға спорттан шеттетілді. Оның Бейжің олимпиадасында 85 келіге дейінгі салмақта көрсеткен нәтижесі 4-ші орын есептелмейді. Естеріңізге салсақ, Седов 2006 жылы допинг қолданған үшін 2 жылға жазаланған болатын. Бұл жолы допингпен 2-ші рет ұсталған соң оның жазасы 4 есе көбейіп кетті. Оның жаңа жазасы 2016 жылдың 1-ші тамызынан бастап есептеледі. Айта кетейік, Владимир Седовтың еншісінде әлем чемпионатының 3 медалі де бар. Сондай-ақ ол Азияның 2 дүркін чемпионы. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.